бүгін. Көздеген мақсатымыз азаматтарға өз кәсібін ашуға қолдау көрсету. Биылғы жылы 100 балалық жатақхананы іске қостық. Біршама жақсы көрсеткіштерге біз қол жеткізіп отырмыз. Президент Қасым Жомарт Тоқаевтың Жамбыл облысына жұмыс сапары. Аймақтағы ең ірі кәсіпорын Әулиеата Феникс құс өңдеу фабрикасы өндірісі екі есе арттыруды көздеп отыр. Нәтижесі өте жақсы болады деп күтілудеміз. Ақорда бағдарламасында ең басты мәселе әділ ашық болу керек. Ұлттық арнада.